Құрметті достар, мынау қазіргі біздің қоғамдағы өзекті тақырыптардың бірі діни сауаттылық, діни білім алу мәселесі бойынша. Жалпы Қазақстан Республикасының тәуелсіздігімен қатар діни сенім бостандығы берілгендігін баршамыз білеміз. Сонымен қатар мына жастардың қазіргі кездегі діни білім алуға деген құштарлығы, діни білімге деген қызығушылығы өте жоғары деңгейде. Білесіздер, тәуелсіздік жылдарында Қазақстан қоғамында нақты осы діни бағыт-бағдар беретін азаматтардың, кадрлардың, ұстаздардың жетіспеушілігіне байланысты, тіпті керек болатын болса болмауына байланысты көптеген азаматтар шетелдерде діни білім алуға мәжбүр болды. Енді әрине шетелде ғасырлар бойы қалыптасқан мектептерден діни білім алу бұл көп жағдайларда біздің қоғамдағы діни сауаттылықтың мәртебесін көтеруге, дәрежесін көтеруге үлес қосты деп айтсақ та болады. Сонымен қатар әрине жаңағы теріс бағыттағы білім алушылар да көрініс таба бастады. Оның салдары ретінде қоғамда радикалды көзқарастағы азаматтардың пайда болуы, тіпті керек болатын болса жаңағы әртүрлі қарулы қақтығыстарға қатысатындай азаматтардың шығуы, террористік ұйымдардың, топтардың қатарына кіріп кеткен азаматтардың да қалыптасуы осы шетелде діни білім алып, діни уағыз айтқан азаматтардың кесірінен болды деп айтуға толық негіз бар. Әсіресе мысалы Сириядағы жағдайларды қарасақ, сол жерде қарулы қақтығыстарға қатысқан азаматтар Мысырда, болмаса Түркияда әртүрлі жеке діни білім беру орталықтарында, тіл курстарында оқып, сол жақтарға өтіп кеткендігін біз білеміз. Сондықтан да құрметті жастар, жалпы діни білім алу, діни сауаттылықты арттыру бұл маңызды мәселе. Бірақ қазір қарасақ, енді осы 30 жыл тәуелсіздіктің бергі тарихын қарайтын болсақ, біздің қоғамда да діни білімді беретін ұстаздардың, үйрете алатын ұстаздардың, бере алатын оқу орындарының қалыптасқанын біз көріп отырмыз. Атап айтқан кезде қазір елімізде 9 медресе колледждер, яғни нақты осы исламдық бағыттағы діни білім беріп жатқанын біз білеміз. Сонымен қатар нақты сол бағытта арнайы Нұр Мүбарак Египет Ислам мәдениет университеті осы бағытта кадрлар дайындап жатыр, яғни діни білім берумен айналысып отыр. Сонымен қатар ұлттық университеттер де бар. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті, Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеті сияқты, болмаса жаңағы халықаралық Қазақ-Түрік университеті Яссауи атындағы. Бұл университеттердің барлығында мықты кадрлар, мықты профессор, оқытушы құрамы осы дін тану, ислам тану, теология бағытында кадрларды дайындап жатыр. Олай болатын болса, алыстан арбалағанша жақыннан дорбала демекші, жақыннан діни білім алу, ол бірінші екі пайдасы бар. Біріншіден сіздің қаражатыңызға, қалтаңызға салмақ салмайды. Екіншіден теріс ағымдардың қатарына кіріп кетудің алдын алады. Үшіншіден сіз фундаменталды діни білімді Қазақстанда алу арқылы біліміңізді жетілдіру мақсатында шетелге барған кезде біздің қоғамдағы діни бірегейлікке өте үлкен үлес қосасыз. Неге десеңіз, келіннің бетін кім ашса солтүстік дегендей діни сауаттылықты кім үйретсе алғашқы, соған көбінесе азаматтар бүйрегі бұрып тұратынын біз көрдік. Яғни діни сана, діни түсінік, діни идеология қалай кіріп кетсе, ол адамды сол жерден шығарып алу өте қиын. Сондықтан да өзіміздің дәстүрлі бағытымыздағы Қазақстан қоғамының діни бірегейлігіне сынақ қақпайтын діни көзқарастарды, сонымен қатар әрине сіздің өзіңіздің діни сауаттылығыңызды көрсетуге бағытталған осы бағытты егер алатын болсақ, осы бағытты егер сіз фундаменталды бағытта білімді осы Қазақстаннан алатын болсаңыз, жоғары деңгейдегі магистратура, докторантура, болмаса ғылыми зерттеу, стажировка, басқа бағыттағы деңгейдегі діни білім алуға, шетелге баруға толықтай мүмкіндік бар. Соның өзінде де жаңағы сіз оқып жатқан оқу орындары қандай бағытта, кім артында қандай тарихи басымдығы бар, болмаса олардың біздің қоғам үшін қаншалықты танымалдығы бар деген сияқты мәселелерді де назарда ұстасаңыз құба-құп болады деп мен ойлаймын. Өйткені шын мәнісінде сауаттылық, діни сауаттылық, қоғамдағы көптеген келеңсіздіктер, көптеген түсінбеушіліктер, жамағаттарға бөліну, бұлардың барлығы осы діни сауаттылықтың төмендігінен болып жатыр. Көбінесе қызығатынымыз, олардағы мүмкін потенциал, олардағы техникалық, материалдық техникалық база, мүмкін ол жердегі жаңағы профессорлық оқытушылық құрамы, ал сол дүние, сол деңгейдегі дүние біздің қоғамда да қазір, біздің елімізде де бар деп айтуға толық негіз бар. Және бұл сіздің және біздің